14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Эфирде әкемен әңгіме бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Азамат Байғалиұлы. Бүгінгі бағдарламаның басты кейіпкері Тимур Академия оқыту орталығының негізін қалаушы IT сарапшы Тимур Бектұр. Тимур аға, жас әке ретінде сіздің маған пікіріңіз өте қызық болып тұр. Жалпы біздің қазақ ішінде баланы іштен жақсы көр деген түсінік бар, сөз бар. Сіз балаларыңызды іштен жақсы көресіз бе? Менің ойымша тек мен емес, жалпы біздің замандастарымыз, жалпы қазіргі жас әкелер баламызды сол ашық жақсы көретін сияқтымыз. Иә, іштен жақсы көру деген сезімді білеміз, ол басымыздан өтті. Ол біздің әкелеріміз, біздің алдымыздағы ұрпақ іштен жақсы көрген сияқты. Себебі олар ешқашан сенің балам, сені жақсы көремін, сенің жетістіктеріңе қуанамын, жарайсың деген сияқты бір қолдау, қолпаштау, арқаңнан қағу, бетіңнен сүйу, маңдайдан иіскеу деген сияқты сезімдерді ешқашан білдірмейтін. Бірақ енді сезесің, балалық сезіммен әке ретінде жақсы көретінін, бір миығынан күліп марқайып отыратынын, кейде мақтау қағазын алып келгенде, университетті жақсы бітірген кезде, дипломыңды көрсеткен кезде, олимпиададан орын алып келген кезде сыртынан бір мақтанып қалғанын естіп жатасың, бірақ ешқашан бетке келіп көрсетіп мақтамайтын, жақсы көрмейтін. Іштен жақсы көру деп соны айта аламын. Ал біздер енді қазіргі жастар тым бала жанбыз ғой, қазіргі жастар енді айтамыз, балам сені жақсы көремін деп, сен жақсысың дейміз, дұрыс жасайсың деп мақтап қоямыз. Кейбір кезде айтқанымыз тыңдап жатса, жұмсағанда барып жатса, сондықтан жоқ, іштен жақсы көремін деп айта алмаймын, сыртымнан жақсы көремін. Біздің қазақ халқында ата мен әже институт деген ұғым бар. Сіздің балаларыңыз ауылға қаншалықты жиі барып тұрады? Олар ата әжелерімен қаншалықты жиі байланысып тұрады? Өте жақсы сұрақ, себебі осы сұрақ соңғы кезде қатты ойлантып жүр. Ол тек біздің отбасымызға қатысты емес, жалпы қазіргі қазақтың отбасында, қазіргі қазақ елінің тәрбие рөлінде аталар институты, әжелер институты деген құрып бара жатыр негізі. Мен мысалға өзіңіз ойлап қараңызшы. Енді бір 30 жылдан кейін. Ақ жаулықты мәсігейген, аузында алласы, қолында таспиғы бар әжелердің орнына татуировкасы бар, татуаж жасатқан, қолында маникюр, шашы қиылған, боялған, шортикпен жүретін әжелер болады. Негізі үлкен қасірет сияқты. Яғни әжелер институты деген болды ғой. Мен енді атамды көрген жоқпын. Атамыз ерте қайтыс болып кетті. Менің алдымда үлкен ағам бар. Ол да көрмеді. Тіпті мен әкемнің кенже інісі бар. Ол соң кішкентай кезінде қайтыс болып кеткен. Ертерек. Соғыс жылдарынан кейін ол. Бірақ әжемізді көрдік. Қойнында жаттық. 5-ші сыныпқа дейін қойнында жатқан сияқтымын. Менен кейін інім бар, сол екеуміз екі жағында жататынбыз. Мен бұның алтын стандартын білмейді екенмін. Баламен уақыт өткізудің осындай уақыт интервалын. Кейде болады, мысалы, сенбі, жексенбі күні кинотеатрға апарамыз, театрға апарамыз, ойын сауық орталықтарына апарамыз, аунатамыз, қунатамыз, секіртеміз деген секілді. Яғни сондай, егер сол баламен уақыт өткізген, сол сәттер баламен уақыт өткізген болып саналса, онда әрине уақыт өткіземін деп сенім түрде айта аламын. Бірақ жоқ, ол саналмайды. Баламен уақыт өткізу деген кәдімгідей 2 сағат бірге бетіне қарап отырып, бір шахмат ойнау, үстел ойыны дейді ғой. Қағаз ойындар ойнау, немесе бір есеп шығару, сурет салу, сондай уақыт өткізу деп айтатын болсаңыз, онда ол жағынан енді сәл ұяттылаумыз. Кейде әке жаңағы ойнайықшы деп тұрады.
арқаңа мінгісі келіп тұрады, секіргісі келіп тұрады, жұлысып жағаласқысы келіп тұрады. Себебі негізі енді бізде де болды ғой, бір сондай әкемен, негізі ұл бала әкемен физикалық контактке түскісі келеді екен. Қыз бала шешесімен физикалық контактке түскісі келеді. Яғни қыз баланы шешесі шашынан сипап, шашын өріп беріп, тіпті шашы өріліп тұрса да оны жайып тастап, қайтадан өріп беріп, тарап, сөйтсе жақсы өреді екен да, себебі шешесінің қолын сезгісі келеді екен. Ұл бала мен әке сондай физикалық контактке түскен жақсы көріп тұрады. Сол жаңағы арқаңа мінгісі келеді, кейде тіпті төбелескісі, жағаласқысы келіп тұрады, күресейік дейді. Яғни сенімен байланысқа түскісі келеді, физикалық байланысқа түскісі келеді, контактке түскісі келеді. Енді осы жағынан келген кезде біраз уақыттан мәселе бар. Яғни кейде шаршап келеміз, кейде көңілдің күйі болмайды. Бірақ тырысамыз енді. Себебі оның біз салдарын көрдік қой. Біз өз бойымыздан білеміз. Яғни жастық шағымыз 90-шы жылдарға шақ келді. Әкенің үйде отыратын уақыты да болмады. Жаңағы тек отбасын емес, жан жағын асыраудың қамымен жүрді. Сондықтан ол жалпы әкенің рөлі ұлдың өмірінде маңызды екендігін түсінгендіктен, себебі өз басымыздан өткендіктен тырысамыз енді. Бірақ сол идеал жағдай қандай екен білмеймін. Менің ойымша идеал жағдайға жеткенбіз. Тимур аға, интернет деген үлкен әлем бар. Оның ішінде қазақ сайттары деген тағы бір әлем бар. Осы қазақ сайттары балаларға арналған өнімдердің сұранысын қаншалықты қанағаттандырып отыр? Негізі адам басына түспесе көп нәрсені білмейді екен. Енді біз өзіміз жас болсақ та 3 баламыз бар. Алды мектепке барды. Енді интернеттен видео іздейміз, ертегі іздейміз. Осы кезде жаңағы қойылған сұрақтың мәнісі кәдімгідей ауыр екендігі түсінікті болады. Себебі кешке енді олар жайлап үйретіп жүрміз. Кешке жаңағы ертегі оқып ұйықтатуды, кішкене көңілін аулауды. Себебі шама келгенше жаңа гаджеттен тартуға тырысамыз ғой. Себебі YouTube-қа жабысып қалады. Қолына смартфон берсеңіз немесе планшет берсеңіз, YouTube-тың қызыл кнопкасын жақтап алған, содан алыстату үшін оның назарын бұру керек болады. Назарын енді ертегімен, бір қысқа әңгімелермен бұрғымыз келеді. Осы кезде жаңағы сіз сұраған мәселе күн тәртібіне шығады. Яғни қазақ интернетіндегі балаларға арналған контент деген мәселе, бұл өте қиын мәселе. Себебі мен мысалы жай ғана ертегін алайықшы, былай қарағанда ертегіден тапшылық көрем деген мен мысалы үш ұйықтасам түсіме кірген жоқ. Google-ден басқа іздеу жүйесінен іздесеңіз табасыз, иә. Бірақ не мәнісі жоқ, не мағынасы жоқ, қате енді біреулердің еңбегі шығар, орысшадан аудара салған тікелей. Яғни ұлың немесе қызың сонда не айтқысы келді? Енді біздің кезімізде емес қой, қазіргі балалар мысалы сұрайды кәдімгідей. Папа сонда не айтқысы келді? Әке ол не деген мағына береді деп сұрақ қояды кәдімгідей. Сол кезде түсіндіру қиын болатын жағдайлар болады. Сосын өткенде мысалға анау кітап дүкені бар ғой, атақты. Сол кітап дүкенінен бір балалар ертегісі деген бір үлкен кітап бар кәдімгі қазақша. Соны алып қарасам үшін, жаңағы байдың қызын алып қашты, жаңағы біреудің әйеліне көз салды деген секілді контенттер жүр. Мен түсінбедім, қалай балаға қалай тәрбие болады. Сондықтан бұл өте өзекті мәселе. Бұған кәдімгідей мемлекет тарапынан қазір енді балапан арнасына жақсы күш салып жатыр. Балапан арнасына претензия айтқым келмейді. Себебі біздің ұл қыздарымыздың тілі соған қарап шығып жатыр. Мысалы бұлар қазақша сөйлейді. Мысалға көлікте келе жатқан кезде светофор жанып қалды, тұра тұрыңыздар десек, әке сен неге светофор деп айтасың, қазақ емессің ба, ол бағдаршам ғой деп жетіп жатады. Сондықтан бұл жағына келгенде балапанның еңбегі орасан зор. Бірақ ол балапан жалғыз ғой, иә. Мысалға көрші елдерді қараңыз, Ресейді қараңыз, басқа дамыған елдерді айтпай ақ қоялық.
Әне балаларға арналған контенттің төрт түрі бар. Қай түрі болмасын? Интернет, интерактив, 3D, видео, аудио, текст, төрт түрі бар. Бұл жағынан келгенде бізде контент жағынан ашаршылық бар. Жаңағы Тимураға гаджеттер дегеннен шығады. Жалпы гаджеттерден біз балаларымызды қорғау керекпіз бе? Сіздің үйдегі, сіздің шаңырақтағы гаджет мәселесі қалай шешілген? Өзіңіз білесіз ғой, біздің бала кезімізге денди тап келді, иә? Сега ойнатық солай ғой. Яғни, біздің әкешіміз ұрсатын, иә? Көзің ауырады. Теледидарды бүлдіресің, бұзасың. Өздері алып береді соң қарайған ақшаға, жаңағы дендиді алып береді. Сөйте тұра, олар тиятын. Яғни, көзіңді құртасың, теледидарды бұзасың деп. Сол түнде отырып 1-2 сағат ойнап алатынбыз. Енді сол кезде вот осы ертең өсейін, осыдан бір есесін қайтарайыншы деп. Енді қазір өскенде түсінеміз. Себебі біздің бала әке шешеміздің балалық шағында ондай видео ойындар болған жоқ. Ондай видео ойын деп айтады. Енді біз қазіргі кезде біз өзіміз технологиясыз ешқайда бармайтынымыз түсініп отырмыз. Оның үстіне IT маманымын, яғни гаджетке, технологияға, девайсқа жақын адаммын. Балаңды өткен ғасырда қалдырғың келмейді. Оның үстіне ол қалап тұр ғой оның. Себебі оның құрдастары сол тілде сөйлейді, иә? Яғни оны бір қысып ұстау, бір қатал тәртіппен жоқ болмайды деп бермей тастау түбегейлі мүмкін емес нәрсе. Себебі бұл тренд, екіншіден технологиялық жағынан да ол үйрене беру керек. Яғни қазір ол технологиялық жағынан ашаршылықта ұстасақ, дефицитте ұстасақ, ол кейін өскен кезде тіпті ауа жайылып кетуі мүмкін. Себебі оған барлық таңсық қой. Мысалға айталық, ауылда жүрген ұл мен қызды, яғни қатаң тәртіпте кешке 8-ден кейін үйден шығармай, кешке той томалаққа жібермей, туған күн кештеріне деген секілді. Тек жоқ, сабағыңды оқисың, 8-ден кейін үйден шықпайсың, мектепке барып келесің, өзім қадағалаймын деген қатты тәртіппен жүргендер қалаға келіп, студент болып, өзінің бұйдасы өзіне бұйырған кезде ауа жайылып кетеді ғой. Кейбіреулер жаман жолға түсіп кетуі мүмкін, ұлы да, қызы да. Себебі ол еркіндікті сезінеді де. Дәл сол сияқты технология да сондай. Яғни біз оны қымтап ұстай аламыз. Техниканы бермесеңіз, мен түсіндім, басында біз беретін едік, жылап жатыр деп. Сөйтсе бала манипулятор. Біріншіден, яғни солай алдайды, жылайды, айқай шығарады, ұрады, тебеді, еденді соғады деген секілді. Сосын бірақ 2-3 күн бермесе, мейлі қалай жыласа, олай жыласын, қандай истерика шығарса да бәрібір, бермесе бала тез көнігеді екен. Жарайды деп кәдімгідей телефонға жақындамайтын болып кетеді. Бірақ бәрі оның ішінде сұраныс қалып қояды. Сон кейін уақыт өткен кезде технологияға қол жеткен кезде ол ауа жайылып кетуі мүмкін. Сондықтан беріп тұрамыз, бірақ уақытын айтамыз. Мысалы бір жарты сағаттан кейін көз қырын салып болып тоқта дейміз, тоқтатады. Ол жағынан енді ешқандай мәселеміз жоқ. Бірақ ендігі мәселе ол не көріп жатыр деген мәселе. Демек бұрын осыдан құтыла салайыншы деп бір сотканы, планшетті берген болсақ, енді амал жоқ, қадағалауға тура келеді. Сондықтан бұл өте күрделі мәселе. Бір жақты жауап беру қиын, бірақ беру керек. Нақты айтатын, гаджетті беру керек. Тек түсіндіру керек. Мынау болмайды, мынау осындай түнде түс. Қиын, қорқынышты түс көресің, мынаны көрсең жаңағы тамақ ішкің келмей қалады, немесе тағы бірдеңе болады деген секілді. Бала айтса, бала түсінеді. Тимураға, біздер қазір өзіміздің балаларымыздың жағдайы туралы айтып жатырмыз. Осыдан бірнеше жыл бұрынғы бала Тимур қандай еді? Сол ауылда жүрген Тимур және оның жолдастары қандай еді? Осыған тоқталып өтсеңіз. Енді ауыл баласымыз ғой, тоғызқұмалақ дегенді ойнайтынбыз, асық ойнайтынбыз, ләңгі ойнайтынбыз. Атыспақ, соғыс дегендер, бітпеген моншаның ішінде, құрылыстың асты үстінде секіріп жүретінбіз. Одан кейін поржик дегендер шықты ғой, былай трубкамен ататын. Яғни ауылдың балалары не ойнайды, соны ойнайтынбыз. Көбінен жаңағы топтық ойындар, футбол мысалға, оларды ойнайтынбыз. Бірақ қазір жаңағы айтып отырғанымдай, біз технология дәуіріне келе жатырмыз. Сол біздің бала кезімізден басталды, бәрі Денди Сегадан басталды ғой. Яғни қазір үй күшіктеніп бара жатыр да балалар.
Мысалға мен кейде өзімнің анау екі ересек екі үлкен ұлымды кейде қуып шығарамын. Кейде ана шешелеріне айтамын, балдар далаға жібер, ауыр жұтсын деп. Себебі енді бәрі бар ғой. Мысалы ойыншық ойнағысы келе ме, шахмат па алып береміз. Конструктор ойнағысы келе ме, конструктор бар. Яғни қазіргі проблема сол, олар далаға шығару. Біздің кезімізде керісінше үйге қуатын еді ғой, ойбай үйге келіңдер деп. Қайда жүрсіңдер? Иә. Сонда енді біз, бірақ енді көбінесе мен үйде болдым, себебі кітап оқумен айналыстым, шаруам. Құрметті көрермен, осымен біздің эфирге берілген уақыт тәмам. Балаларымыздың ұйқысы бұзылмасын, ел аман, жұрт тыныш болсын.